Павлодарда адам өміріне қауіп төндіретін газбен күнделікті жұмыс жасайтын сауда нүктелері бар. Өрттің алдын алу мақсатында төтеншіліктер сол орындарға кезекті рейд шарасын жүргізді. Тілшіміз толықтырады. Біз Павлодар қаласының төтенше жағдайлар басқармасынан профилактикалық жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Газ қолданады екенсіздер. Вытяжкаңыз жұмыс жасап тұр ма? У нас на баллонах везде стоят вот такие вот заглушки. Мы их на ночь откручиваем, фотоотчет делаем, закрываем заглушки, сделаем фотоотчет, все откручиваем. А, ты где джимми сейчас сама сестра, да? Инда, ну, техника байхау джасанг сдар, он тазалау гарик, тазар тутур гарик, фарсункалар байр, бетель калу мүмкін. Байхан сдар, сон сонсы газды сізге акеп тұратын мекемелермен келісім шартқа отырып, тек қана сол адамдар ауыстырсын газ болғанда алғанда өзіңіз өз еркіңізбен ауыстырмаңыздар. Сосын егер жіберетін болса оны ашық отты пайдаланып тексеруге тыйым салынады. Мұндай тауық еті дайындалатын дүңгіршіктерді қаланың әр көшесінен кездестіруге болады. Күніне 20-30, ал мереке күндері тіптен 50-ге жуық тауық ыстық отта дайындалады. Кәсіп иелері сақтық шаралары үшін барлық жағдайлар қарастырылғанын алға тартты. Арнайы мамандар келіп, күніне 2 рет газды ауыстырып береді дейді. Павлодар қаласының төтенше жағдайлар басқармасы бүгін арнайы рейдтік шаралар жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бүгінгі таңда осы гриль тамақтарын газбен дайындайтын тұлғаларға арнадық. Осы бизнес нысандарымен түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Арнайы жаднамаларды тараттық, нұсқаулықтарды өткіздік. Статистикаға жүгінсек, өткен жылы Павлодар облысында 140 өрт фактісі тіркелген. Оның 27 жағдайы сауда орындарында болған. 2021 жылы бұл көрсеткіш 2 есеге төмен еді дейді төтеншеліктер. Сондықтан мұндай шаралар тілсіз жаудың алдын алу мақсатында жиі атқарылады. Мөлдір Сағидолла, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпарат.